Бағызды қазір современный тілде қазіргі еркектердің иттігі туралы айтпайды. Отырып, осы жаңа аңылдап отқандар, аңыл бірде бір еркек теолог осы еркектер немене мал болып барады деп біреу айтқан жоқ. Бірақ біліп ал, қанша ауыр болса да сен қиянетті сосын жауап берсің. Әйелің сен, ол ата анасы 18 жыл, 20 жыл бақты ғой, немен қамтамасыз етті? Сен алдыңда сол ата анасы немен қамтамасыз еткенде сол жүктің бәрі саған жүктеле салып болды. Сіз әйеліңізбен күнде ұрысып жүрген болсаңыз, сізде ешқандай пайда жоқ бұл үмбетке, есіңізде сақтаңыз. Әйелмен ұрысып жүрген еркек ол әйел. Пайғамбарымыз мынандай хадисі бар. Әйел өзінің күйеуінің дінінде дейді. Әйел күйеуінің дінінде дейді. Ойлаңызшы осындай хадисті. Сіз бар ғой кітап оқысаңыз әйеліңіз кітап оқиды. Сіз әдепті бола бастасаңыз әйеліңіз әдепті бола бастайды. Сіз деп сөйлей бастасаңыз ол да сіз деп сөйлей бастайды. Сіз ұятты болсаңыз ол да ұятты бола бастайды. Сізден қайталайды кәдімгідей. Сол үшін Алла тағала Құранда еркек адамды қозғайды көп жағдайда. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها وتبصن النماز غبيور دا سوغان وزن دي صبر غلط ويركي كي يطلع